Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Көкбұлақ арнасының көрермендері. Бүгін 6 наурыз 2026 жыл, жұма күні. Жұма күні тілеген дұға тілектеріміз қабыл болсын. Бізде түскі сағат 4:30 болып қалған уақыт. Күн дейтін бүгін өте керемет болып тұр. Аспанда шамалы бұлттар, жел жоқ, күн жып-жылы. Бір 9-10 градустың айналасында. Біздер де аманшылық, аманбыз. Өткендегі соңғы түйе туғаннан кейін тағы да бір түйе туды. Келесі күні өткендегі алып қалған 2 түйенің екеуі де сонымен туды. Тайлақты түйелер. Бұлар да өрістеріне шығып, қазір ұзап жайылып келіп жүр. 10-дарда 11-лерде кетіп қалады, 3-4-терде келеді. Кешкі жемдеріне дайындалып. Бұлардың байлықтарын шөгеріп қойдық. Бұйыртса бір демалыс 10 шақты күннің ішінде қайтадан қайған қаймағандарын үлекке тексертетін боламыз. Қайған болса құйрықтарын көтеріп силектеп тұру керек. Ал егер ондай зат істемесе, қайтадан шөгереміз үлекке. Ең бірінші шөгерілген осы ақмая. Не ботақандар. Осындай ботақандар. Мынау бірінші туылған өткендегі. Мынау екінші туылған. Мынаның шешесі ақ жақта тұрған жаңағы ақмаяның баласы осы. Мынау еркек бота, мынау ұрғаш бота. Мына жалпы 2 ботаны, екеуі де әлсіздеу болып туылды. Қазір жаңа ширап келе жатыр. Бұл екеуі де осы түйенің уызын емді. Уызын бердік. Өйткені мына түйе туа сала емет ботасына дұрыс. Қазір енді етіп тұр. Қазір өз ботасын өзі асырап тұр. Бірақ бірінші басында 2 ботаны осы түйенің уызымен бақтық. Себебі мына өзін өзі емізді. Сосын қалған сау болып, мына ботаға құйдық. Күнде салқында болып кетті ғой. Осы 3-4 күндік. Кеше бүгін жылы, бірақ кеше айқай жел болып біздің жақта. Жердің бәрінде біраз сорықтырды. Қораң іштерінде көріп тұрғаныңыздай кеуіп қалған. Жалпы бота деген төлдің ішіндегі ең әлсіз деуге болады. Ең әлсіз, бұзаудан да әлсіз. Ал төлдің ішіндегі жалпы ең мықтысы, менің ойымша, құлын мен қозы сияқты. Өйткені олар -5-10 градуста да қардың үстінде де туыла береді. Көп қиналмай еміп тұрып жүріп кетеді. Осындай. Түйе деген жаман қызғаншақ ботасын жаман қызғанып келсең бәлеге асқасына. Бірақ бұл жуас, бұрын сауылған 2-ші туып тұрған түйе. Ана бірінші туылған. Бұл жуас, адамға көп зиян жоқ. Мына түйе мінезсіздеу екен. Бірінші туып тұрған, тұмсауы талап тұрған түйе. Тістеп, теуіп басында солай біраз әлекке салды. Қазір кішкене жуасыды. Басына ноқталап қойдық. Мына қазір кішкене жуасыған түрі. Сөйте де азаңдама ботасы керлейте жатады, ем қайта. Соған дұрыс тоймай тұрма әлде де. Осындай ботақан. Ем отыр. Осындай жаңалықтар, ауа райы керемет. Бұларды бұйырса, енді тағы бір аптадан кейін, 4-5 күннен кейін боталар әбден ширағасын 2 түйені далаға шығарып қойып сауатын боламыз. Қасында тұрса олар емей береді. Көктем уақытында 3-4 мезгіл сауат түйелер. Ертең жазда, қыста 2 мезгілге ауысып кетеді қайтадан.
Но тайлақтарымыз ертең ана екеуі де осылар сияқты болып өседі бұйыртса. Осылар сияқты болып өседі. Бұларды ертең бұйырса мамыр айларында далаға жіберетін боламыз. Үйіргізеріктермен далаға кетеді бұйыртса. Ал былтырғы тайлақтар қазір далада жүр мысалы. Қазір құнанша болып тұр. Қазір құнанша. Олар екі қысырғалған бір қоспақ түйе бар еді. Соған еріп. Бұл көп салмақ салған жоқ. Жаңа екі қоспақ түйе ергесін қысырғалған түйе. Біреу тайлақ толта тайлаған еміз жүрді. Біреу құнаншасын еміз жүрді. 7-8 тайлақты жаңа екі түйе алып шықты қыстан. Қастарына ертіп айтып істе тайлақ деген түйеден бөлініп. Түйеге де беріппейді. Айдасаң жан жаққа ашып әлікке салатын шығды. Биыл ол екі түйе ерледі енді. Біраз қызмет атқарды. Қыстай тайлақтарды шашпай алып шықты. Телефон дұрыс сүрмей тұр ма қазір сүртіп жіберейін камерасын. Енді кішкене жақсы болды. Оғалданып тұңқылданып тұр ма. Мынау ішінде жалғыз еркек тайлақ мына. Түйенің ішіндегі ол тайлақтардың ішіндегі қалғандары барлығы ұрғаш. Түйенің үстінде тіс болмайды деп сонда айта кетейінші міне осындай. Түйеде, сиырда, қойда, ешкіде үстінде тіс болмайды. Азу тістер болады ғой. Маңдай тістер болады. Тек қана жылқыда маңдай тіс болады. Не, мынандай. Өлші тістеп тұрды, ауыртпайды бұны тістегендер. Тек қана жылқыда маңдай тіс болады. Ал мына түйе, ешкі, қой, сиырларда тек қана астында болады жылар тісі. Мынау дейтін, менімен жалғасқысы келіп тұр. Қой болды. Қолым тісте болды. Болды қой. Жер. Мына жақта үлек тұр. Жаңағы екі отаның біреуі осы үлектің баласы. Екіншісі ана бірінші оталады деген түйе. Үлектің осын туған қарындасы оны көрші ауылдың үлегінен шөгердік. Өз баласына шөгеруге болмайды. Түйелерді новайлап шөгердік. Енді бір қаймалшалар бар шығар. Олар жай шөгереміз берсе. 10 шақты күн 15 күннен кейін. Мынау деген әдет ауыл. Қолымда ағытыс жауып. Қой болды. Жағыласқысы келді, ұқтап тұр ғой, жемге тойы болған. Семіріп. Жем шөптерін тауысып қойған екен. Қазір бұйырса 6-дардан бастап мал жайлаймыз кешкі. Себебі қазір күн ұзатып кетті өзі. 7:30-дарда күн батады. 8-ден кетеге дейін жарық болып тұрады. Қойды 8-ден кете қалмай жүрік. 8:15-терде қараңғы түсіп бастайды. Мына ота міне жаңағы біздің үлектің боласы, мынау көрші ауылдың үлегінің ботасы. Содан қайған. Қой өрісте бұйырса қойды кешке келгесін түсірем. Өрістен келгесін. Қазір 2 сағаттың ішінде ауылды маған жақындау керек. Жаңағы түйелердің біреуі осы Ақмаяның отасы. Сосын бүгін су жинайтын ыдыстардың барлықтарын толтырып алдық. Күн жылы болды. Құдық қыздырғанда да өткеннен бері қатып жатқан шлангының бойы. Мына толып тұр қазір. Раскөлдегіні де осында үйдікін барлығына су жинап алдық. Себебі ертең 2-3 күннен кейін қой туып бастап кетеді. Қошқалардың бәрі толыпты. 2-3 күннен кейін қой туып бастап кетеді, сосын мүлде қол тимей қалады. Қошқарларды әлі тапсырған жоқпыз. Бұйыртса 3-4 күнде кету керек. Әлі тапсыра алмай жатырмыз. Тапсыра алмай жатқанда өзіміздің қолымыз тимей жатыр негізі.
сатып алатын кісілер әкел деп отыр. Күйлеріне осындай. Бұлар соңғы кезде жемді дұрыс жемей қалып жүр. Күн жылынып кетті ма? Бұрынғы жеп тұрған нормасынан сәл азаңдау жеп тұр қазір. Бұрынғы нормасын салсаң тауса алмай қалады. Сосын екі үлкен қошқар жата береді ме? Салмақтар ауырлап кетті ма? Келсең жатады, қораң ішіне келсең. Мына жақта екі сиыр. Түсіре кетейін. Мына екі сиырдың мына сиыр әлі туған жоқ. Жалпы қора қалып болған малдың сондай бір ұзақ тұрып қалатыны жаман. Желіні бар, бірақ әлі тумайды бір. Мына сиыр өздеріңіз білесіздер, бұзаулы тұр. Сосын даладағы сиырларды да қарап келгенбіз бүгін. Оның ішінде әзір туа қоятын желінемейді ешқайсысы. Бұйырса 4-5 күн бір аптадан кейін алдын оларында ұстап қораға әкелетін шығармыз. Мына өткендегі жалғыз бұзау. Бұл жем үйренді, қазір жем жейді. Жемді жақсы жеп тұр. Еркек бұзауы бұл. Жемді жақсы жеп тұр бұл қазір. Кебек жеп алады. Мына жерде шөп жиналып тұр, соған келтір бар. Мына жақта өткенде қыста туған қойлар, сосын қыста арық болып отарға ере алмай алған сондайлар. Сосын бір ешкі бар, ешкіні бұйырса ертеңге сойып аламыз. Мен мына жатыр схемада тамаққа. Мыналарды ертең қойдың алды туып бастағасын барлығын отарға қосып жүреміз. Себебі жас туған қойлармен келіспейді екеуі. Олар қазір өріске әрқайын қойға еретіндей барлығы да өсіп кетті қозылар. Сосын өткендегі мына көк қойдың қосын сойып тастадық. Кәрі қой боласың. Керек емес деп бір апта емгеннен кейін сойып тастадық. Бұлардың күйлері жақсы. Мына қыстай жемделген қой, ерте туған қойлар көктемде қойға болсаң еді тез семіріп кетеді. Ішіне кейбір қойлар суалып кеткен. Қозылар дейді кейбіреулер үлкейіп өсіп кеткен ғой. Мына қызыл қозы мысалы 20 килодай үстінде салмағы бар шығар. Ауыр қара зіл, ана қызыл қозы деймін. Мына қара да әрі көп өсіп кеткен осылай. 20 кило дегенде еттей салмақ, тірі салмақ енді одан ауыр болады. Бұйырса қойдың төл бастағасын алды. Қосып жібереміз қойға. Төл дейді бір жерлерде сақман деп айтады екен, бізде сақман деп айтпайды. Төлдің уақыт деп айтады. Сосын көп көрермендер сұрап жатады, қай облыс, қай аудан деп. Маңғыстау облысы Түпқараған ауданы Терісшаға деген жер. Терісшаға деген жер Ақтау қаласынан солтүстікке қарата 100 шақырым. Мал ауыл. Көріп тұрғаныңызда енді ешқандай басқа ауыл жоқ. Ең жақын көрші бір 3-4 шақырымдай жер болады. 3-4 шақырымдай жер. Ең жақын дүкен осы жерден 30 шақырым. Ауылда сет жоқ. Сет күшейтетін құрылғымен сөйлесеміз былай. Мен дәл өстіріп кеткен жерімде сет жоқ мысалы. Тек қана үйдің ішіне ұстайды. Ол да әлсіз бе енді. YouTube қарауға ондайға болады, бірақ YouTubeға видео жүктеуге келмейді. YouTubeға видео жүктеу үшін мына түсірген видеоның салмағы 3 гигабайт, 4 гигабайт болып келеді, оны жүктей алмайды. Онымен ар жақта мекемеден салып жүрмін. Мына жақта мекеме бар. Ауылдан бір тікелей 2 шақырымдай, жолмен барғанда 4 шақырым болады.
асфальтпен барғанда. Раскөлге келдім, жылқы алмайтын қора, ірі қара алмайтын қора. Раскөлдің іші дейтін мынандай болды. Әлі кепкен жоқ, бірақ су азайды, енді бұйырса кеуіп бастайды. Кепкесін қысыра қайырамыз. Қазір мынаның үстіне айыру мүмкін емес, енді ішіне кіріс бәрі жағылатын жағдай болады. Үсті-басын лас қылып тастайды. Сондықтан сәл кешігеміз биыл. Өткендегі екі жабағы ауырып түскен жабағы екеуі де сақау шыққан. Негізі қораға салынбау керек еді, екеуі де ұрғашы. Артқысы оңалмады. Мынау жақсы. Өйтсе қысыраққа қосылып кетеді, жемделіп. Қысырақты да біз айырғаннан кейін өйтсе бір 15-20 күнге қоямыз. Олар бастырып байталдар 3-4 жерден айырылады. Оның бәрін айырып, бірден далаға шығарып жіберсек, жан жаққа қашып кетеді, қайтадан үйлеріне де қосылып кетуі мүмкін. Жалпы бұрындар сөйтіп айыратын байталдарды әр жерден жинап келіп, бір күн қойып, айғырға шығарып жіберетін. Алмаған айғыр шығарып тастап, басқасын салатын, солай істейтін. Қазір енді бізде ондай айғырымыз көп емес. Бір айғыр жинап қойған осы. Дөнен бұл да. Осыған бұйырса алдырып жіберу керек, не де болса. Еріп кетсе болды тек. Байталдарда бір-біріне бауыр басырып, тұтас үйір бұл шығып кетеді, бұйырса. Міне қораның іші осындай. Өте алас. Бұлшықтан жер деген өткенде әдемі көктеп келеді негізі қардың астынан. Одан қайтадан аяз болып кетіп 3-4 күн. Қайтадан өлтіріп тастады, бірақ қазір осындай ол үйдің астары, қораның астары осындай отыр. Бірақ өрісте еркектің түбі 3 ел 4 елге дейін көтерілген. Қой соятындай болды. Кешкі сағат 7:30 бізде күні батып отыр. Осында айғыр сатып алдық. Осы жаңа кешке келіп түсірді. Торы кішкентай төбелі бар. Жалының астында көрінбей тұр. Жасы 5-ті. Бұның әкесі тяж айғырдың баласы екен. Соның баласы жергілікті биеден туған. Бағасы 850 мың теңге. Жалпы біздің жақтағы айғырлардың бағалары сол жоғада 700, 800, 900 сондай бағада. Жергілікті айғырлар. Таушық дейтін елді мекеннен әкеліп тастады жаңа бізге. Өшеден 30 шақырым жер. Бірақ бұның өрісі осы таудың біздің құдықтың астына жүріп таудың астында. Сол жақтарда жайылған. Екі танау тілі екен, ең салмаған. Бұны бұйыртса біздер деген жасы 14-ке келіп тұрған, 14-15-ке келіп тұрған 3 айғыр бар. Солардың біреуінің орнына салатын боламыз бұйырса. Жем салып тастап, жем төгіп тұр, шашып тастап тұр жемей. Оған бұйырса енді аяқ тастап қойып қою керек. Бұл әзірше жемделе береді. Қысырақ қасыра ана айғыр бар. Төмен. Бұл жемде тұра береді. Бұйырса жазғы тұру болмаса күзде. Күзге дейін тұрмайды шығар, жазғы тұрып жылқы тегіс құлындап болғасын саламыз. Жылқы егер құлындамай жатып айғыр ауыстырып жатса, биелер қашып туады. Айғыр ауыстырған кезде буаз биенің үстіне келіп салып жіберсе, биелер қашып туады, қашып кетеді, туатын құлындайтын кезде. Осындай айғыр. Түсі торы. Төбеліңді көрсетші. Баяу екен. Қашып нетіп тұрған жоқ ондай. Бұл 5-ті деген 2022-нің қолына ғой. 2022-нің қолына бұл ертең үйірге түскесін бұйырса таралу өсет деп ойлаймын тағы да. Қазірде де жаман емес. Қол аяқтар жуан.
осындай айғырым. Мінілмеген жүрген құрт тимеген. Қойлар да үйдің қасына келді. Таңертең 8:30-да шықты. Күн қырау болды, сосын жай шығардық. Жалпы біздің жақта 8-де күн шығып кетеді ғой таңертең. Қойлардың күйлері осындай. Ішінде жүдегендері де бар. Күйіне ұстап тұрғандары да бар. Ауылғарда қайтқысы келмейді соңғы кезде. Сары қой ақсақ болды ма таңертең көрген. Қара төбел тоқтада сылтып баратқан сияқты. Шабан қой ма екеуі қойдың ең соңында қалады. Қызылда қысап тұр. Осындай жалпы біздің жақта 2-3 жылдан бері 3-4 жыл болды ма екен ақсақ пайда болды. Жалпы оған дейін бізде ақсақ мүлде болмаған мынандай. Өзін көктемде де ақсайды, жазда да ақсайды. Ыссы түскенде кетеді шамалы. Сосын қыста қайтып бастайды. Күзде көп болмайды, күзде кетіп қояды екен. Олар бұйыртса бір-екі күнде төлдеп бастау керек. Алды. Содан сәуір айының 20-25-теріне дейін төлдейді. 40-45 күнде жалғасады ғой. Басында бір қой, 2 қой, 3 қой сөйтіп бастайды. Сосын наурыздың 20-25-інде сәуірдің басында көбейіп береді ол кезде. Күніге 20 қой, 15 қой, кей күндері 20-дан асып кетеді бір күнде. Сөйтіп туады да сәуірдің 15-20-ларынан кейін бір қой, 2 қой болып қайтадан. Сосын мүлде тоқтайды. Мамырға жақын. Сосын қой деген көкке тойғаннан кейін желіне толтырып барып туады ғой. Қысты күндері көп жеңілдемей туа береді. Осындай. Олар ақсап жүрсе де қойдан қалып жүрген жоқ. Бірақ ертең күйі түсіп кетуі мүмкін. Осылар ақсайды, кейде бір аптадай ақсап жазылып кететіндер болады, 2-3 күн ақсап жазылып кететіндер болады. Әртүрлі. Бірақ былтыр бір қой болды. Көктемде ақсағаннан жаздың ортасына дейін қорада жемде тұр, жазылмады, жас қой еді, ұсақ. Ақыры жемдеп сатып жіберді. Семірді. 3-4 ай тұрып қалды қорада. Жалса қойға қосаңыздар дейді, мен жазылмады. 2 тұқайының арасы ісіп сондай болып кетті. Бізде түнде су қатып тұр, түнде су қатады. Түске дейін жайлай береді, түстен кейін күн жып-жылы болып кетеді. Бүгін күн ала бұлтты аспанда. Түнде шамал болатын сияқты. Я болмаса қырау болады тағы да. Осымен бүгінгі видео тәмам. Назар салып қарағандарыңызға, тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.
аман сау болыңыздар.